Ассалаумағалейкум. Сонымен кешел бері халықаралық сарапшылардың назары Шығыс Кавказда орналасқан 10 миллионға жуық халқы бар Әзербайжанға ауып отыр. Басты саяси жаңалық біздің президент ресми сапармен осы елде жүр. Түбі бір, тілі бөлек болғанмен ділі бір бауырлас Әзербайжанмен қарым-қатынас қай деңгейде? Бұл бүгінгі басты тақырып. Қонағым Қазақстанның стратегиялық зерттеулер институтының сарапшысы Найля Әлмұхамедова. Қош келдіңіз. Кешен. Найля хан, қазақ президенті ресми Бакуге былтыр күзде бару керек болатын, бірақ белгілі себептерге байланысты сапар кейінге сырылды. Енді нақты осы сапардан соң екі елдің қарым-қатынасында қандай өзгерістер болуы мүмкін? Жалпы алғанда, мысалы, тәуелсіздік алғаннан бері екі ел арасында өте тығыз қарым-қатынас орнаған болатын, және де осы жылғы президент сапары экономикалық жағынан, саяси жағынан және де мәдени процестердің одан әрі дамуына оң әсерін тигізеді, және де оған байланысты көптеген келісімшарттарға қол қойылған болатын. Ол да оң септігін тигізеді деп ойлаймын. Жалпы қазір екі елдің арасында қандай да бір шешілмей тұрған түйткілді мәселелер бар ма? Екі ел арасында тығыз экономикалық қарым-қатынас орнағаннан кейін әрине ондай түйткілдер бар. Мәселен, көлік-логистика саласын алатын болсақ, қазіргі кезде бұл дәліздің орналуына арнайы инфраструктура бар. Дегенмен, кедендік жағынан қандай да бір процестерді үйлестіру сияқты мәселелер әлі орын алып жатыр. Немесе, мысалы, қандай да бір жеке-жеке салалардың дамуына әлі де қандай да бір импульс қажет. Және де осы импульс бұл сапардан кейін беріледі деген ойдамын. Сіз былтыр Әзербайжанға бір ай шамасында тағылымдамадан өтіп келдіңіз. Яғни сол елдің саясатына қанықсыз деуге болады. Жалпы Әзербайжанның әлемдік аренадағы орны қандай қазір? Қай жағынан дамып келеді? Біздің саясатпен ұқсас жерлер бар ма? Жалпы Әзербайжан ол Қазақстан сияқты жас мемлекет. Және де экономикалық құрылымын қарайтын болсақ, ол Қазақстанға ұқсас мұнай өндіруші ел. Дегенмен қазірдің өзінде, мысалы, Әзербайжанда өндеуші салаларды дамытуға ерекше көңіл бөлініп отыр. Себебі мемлекет тарапынан арнайы мемлекеттік бағдарламалар орындалуда. Және де олар да соңғы кездері, мысалы, өндеуші салаларға альтернативті энергия көздерінің дамуына көп күшін салуда. Сондықтан да ұқсастық өте бар, өте көп. Сонымен қатар, мәселен, былтырғы жылы конституциялық реформаларды өткізілді. Және де бұл реформаларды референдумнан халық сайлап, оң бағасын берді. Сондықтан да ұқсастық өте көп біздің мемлекетпен. Ал қаржылық саясатында, былтыр біз білеміз, Әзербайжан манаты құнсызданды. Содан кейін де бір белгілі өзгерістер бар ма? Әрине, олардың мысалы валюта бағамының өзгеруіне байланысты, олар қазіргі кезде өзінің сауда саясатын қайта қарастыруда. Сосын мемлекеттік бағдарламаларының қалай орындалып жатқанын, олардың эффективтілігін қайтадан қарастырып жатыр. Сондықтан да олар қазірдің өзінде өздерінің саясатын тиімділігі жағынан оңтайландыруға көп көңіл бөліп отыр. Найля, негізі берік байланыстың алтын қазығы бұл экономика. Жалпы Қазақ пен Әзербайжанның өткен ғасыр, ширек ғасырда осы саладағы байланысы қаншалықты жандана алды? Жалпы тәуелсіздік алғаннан бері екі елде экономикалық әріптестікті нығайтуға көп күшін салуда. Және де қазіргі тауар айналымын қарайтын болсақ, әрине осы валюта девальвациясының нәтижесінде біздің тауар айналымымыз ақшалай жағынан түссе де, физикалық жағынан мөлшері түспеген. Сондықтан да әлі де болса, әлі де жаңа мүмкіндіктер бар екенін көрсетуге болады. Найля, деректер былай дейді. Әзербайжанда 50-ден астам қазақ кәсіпорны жұмыс істейді. Ал біздің елде 700-ден астам Әзербайжан компаниялары шаруаларын дөңгелентіп отыр. Бірақ арадағы тауар айналым төмен деген пікірлер айтылып жатыр. Бұл қаншалықты рас ақпарат? Дегенмен алып, ресми статистиканы алып қарайтын болсақ, я бұл мәліметтерді рас деп айтуға болады. Себебі егер 14-ші жылды, 15-ші жылды салыстырсақ, әрине тауар айналымы күрт төмендеген болатын, бірақ осы жылы алып қарайтын болсақ, тауар айналымы екі елдің арасында 136 миллионды құраған болатын, және де ол позитивті динамиканы көрсетті, яғни тауар айналымы 9%-ға өсті. Және де тауар айналымының төмендеуіне екі ел валютасының девальвациясына негіз бұл себеп болды, сондықтан да тауар айналымы түскен болатын. Бірақ физикалық жағынан мөлшері түскен жоқ. Негізі бұл олқылықты транзиттік әлеуетті пайдалану арқылы толтыруға мүмкіндігіміз бар ғой? Әрине, мүмкіндік бар, себебі транзиттік дәліздерді жандандыру арқылы біз өзіміздің тасымалдайтын өнім көлемін ұлғайта аламыз. Ол мысалы
астық өнімдері, сонымен қатар тамақ өнеркәсібінің өнімдерін ары қарай мысалы Қазақстан арқылы Әзербайжанға немесе Еуропаға тасымалдауға көп мүмкіндіктер бар. Сондықтан да ол әлеует бар және оны жүзеге асыру қажет қазіргі уақытта. Әзербайжандар қазақтың нанын жақсы көреді. Yeah. Біз олардан көкөніс аламыз. Біздің астықты онды жалпы бауырлас елге жеткізу үшін Бакуде мысалы бірлескен астық терминалы салынған білесіз. Әзербайжаннан бізде жыл сайын жеміс-жидек аламыз. Бұл салада енді жанданатын шығар, қалай ойлайсыз? Иә, әрине жанданады, себебі Әзербайжан жағы біздің астықты алуға мүдделі. Және де былтыр мысалы транскаспийлік координациялық кеңес өткен кезде арнайы осы біздің астықты ыңғайлы тарифпен өткізуді келісілген болатын, және де осындай шаралардың нәтижесінде екі жақты экспорт та импорт та өседі. Осыған сенімдеміз біз. Енді арамызда Каспий жатыр. Каспий енді бізді бөлмейді, қайта қосады. Яғни біздің осы теңіз арқылы Әзербайжанға, әрмен қарай Еуропаға шығуға үлкен мүмкіндік бар. Әзербайжанға да солай, Каспийдің негізінде Қазақстан арқылы үлкен нарықтарға шығуға болады. Мысалы, бір ғана мысал, халықаралық Баку, Тбилиси, Карс темір жолын біз қаншалықты пайдаланып отырмыз? Иә, сіз дұрыс айттыңыз. Иә, ол Қазақстанға қандай жаңа мүмкіндік болса, Әзербайжанға да сондай мүмкіндік, себебі Әзербайжан Қазақстан арқылы Қытайға жол ашады, ал біз Әзербайжан арқылы Еуропаға жол ашамыз. Қазірдің өзінде бұл мүмкіндіктерді пайдалану үшін көптеген іс-шаралар жасалынды. Мысалы, жаңадан құрық порты ашылды. Сонымен қатар, мысалы, Әзербайжан тарапынан осы аталған жолды салып бітіру қолға алынуда. Сондықтан да бұл екі ел үшін үлкен мүмкіндік. Бұл енді бір жағынан Қазақстан тауарларын сонау Еуропаға шығаруға да тамаша мүмкіндік емес пе? Иә, әрине, мысалы былтырдан бері арнайы пилоттық пойыздар жүріп өтті де, және де осы пойыздардың арқасында жүкті тасымалдау уақыты қысқарған болады. Егер де оны теңіз жолымен 40-45 тәулік апаратын болса, онда осы жолмен 10-12 тәулік ішінде мысалы Еуропаға жеткізуге болады. Ал Ақтау портын, оның әлеуетін біз қаншалықты пайдаланып отырмыз? Қазіргі уақытта толықтай пайдалана аламыз деген шешім жасау әлі қиын, себебі табиғи жағынан мысалы Ақтау өте ыңғайсыз жерде орналасқан. Сондықтан да арнайы сол үшін құрық портын ашқан болады. Бұл құрық портын ашылу жаңа мүмкіндіктер береді, себебі ол географиялық жағынан Бакуға жақынырақ орналасқан порт, және де жүкті жеткізу уақыты да қысқарады. Мысалы, мәселен, орташа есеппен алғанда 4-5 сағатқа қысқарады жол уақыты. Және де мысалы қыстықы кезде мысалы мұз басып қалады, иә, судың бетін, ал құрықта мысалы теңіздің бетін мұз сирек басады. Сондықтан да бұл өте ыңғайлы, бірақ та енді кедендік мәселелерді шешу керек. Айтып өткен кедендік әлі мәселе көп пе? Әрине, бюрократия, қағазбастылық. Иә, мен мысалы Бакуда болғанда Бакудың портына барып көрдім. Жаңадан оларда Алят деген порт ашылды. Мұнда мәселен жүкті рәсімдеу процедуралары өте тез жүреді. Олар мәселен жүк шекарадан, Грузияның шекарасынан өткенде бірден белгілі болады, қандай жүк келе жатыр, және де оны қашан портқа әкеледі деген хабар бірден беріледі. Ал бізде мысалы бұл жүйе әлі дамымаған. Сондықтан да біз мәселен бұл орайда Әзербайжанның тәжірибесін қолдануымызға болады. Найля, мысалы Баку порты бұл қазақтың қара алтынының әлемдік нарыққа шығарудың бір балама жолы іспетті. Енді жерорта теңіз бассейнімен өтетін, өзіңіз білесіз, Баку, Тбилиси, Джейхан мұнай құбыры арқылы біздің мұнайымызды Еуропаға шығаруға үлкен мүмкіндік бар. Бірақ соңғы жылдары бұл саябырсып қалған сияқты. Енді жандана ма, әлде сол күйі қала ма? Саябырсудың себебі өзіңіз білетіндей, соңғы жылдары мысалы мұнайға деген баға төмендеген болатын. Сондықтан да біз өзіміздің өндіру мөлшеріміз төмендеткен болатын. Бірақ былтырғы жылы бізде қара шығанақ ашылды. Енді қара шығанақтың мұнайын тасымалдау мәселесі туып отыр. Осы орайда мәселен аталған құбырды, Баку, Тбилиси, Джейхан құбырын пайдалануға өте ыңғайлы. Сондықтан да менің ойымша бұл мұнай құбыры арқылы өтетін мұнай мөлшері осы жылдары көбейе түседі, және де олардың мүмкіндіктері, әлеуеті өте жоғары. Қазір енді бірліктің заманы, тізе қосып қана біз алып нарықтарға шыға аламыз. Бүгін мысалы Әлиевпен кездескен кезде біздің президент айтты, әлемдегі болып жатқан барлық құбылыстар біздің экономикамызға кері әсерін тигізіп жатыр. Сондықтан біз бірлескен жаңа өндірістерді ашып
жасырын мүмкіндіктерді пайдалануға жол ашуымыз қажет еді. Әсіресе мына басымдық берген президенттің экономиканы әртараптандырып, инновациялық технологияларға назар аудару керек деді. Сіздің пікіріңізше, жоғары аталғандардан басқа қай салада бірлескен өндірістер ашуға біздің мүмкіндігіміз, әлеуетіміз жетеді? Мәселен, атап өткен секторлардан басқа менің ойымша өңдеу өнеркәсібінің дамуында мысалы үлкен әлеует жатыр. Себебі Қазақстанда да, Әзербайжанда да өңдеуші зауыттар өте аз, сондықтан да бұл орайда аталған инновациялық технологияларды қолдану арқылы мысалы бірлескен кәсіпорындарды салуға болады. Бұл екі ел үшін үлкен мүмкіндік. Енді Қазақстан мен Әзербайжан өзіңіз білесіз түбі бір туыс ел. Қазір екі жақтың ынтымақтың сыртында түркілік интеграция, түрік кеңесі бар, түрік ба бар, түрік сойысында халықаралық ұйымдар. Өзара ынтымақ қай деңгейде қазір? Менің ойымша бұл ұйымдардың негізінде жасалып жатқан іс-әрекеттер жылдан жылға нығаюда. Себебі жалғыз ғана түркпан алатын болсақ, былтырғы жылы Бакуда арнайы түркпан ассамблеясының кеңсесі ашылған болатын. Бұл кеңсенің ашылуына біздің мәжіліс спикері Нұрлан Нығматуллин келген болатын. Және де бұл мысалы парламентаралық қарым-қатынастың жақсаруына негіз болады. Сонымен қатар түркі кеңесін алатын болсақ, көптеген іс-шаралар жасалуында. Мәселе менің тағылымдамам осы түркі тілдес кеңестің бағдарламаларын іске асыруға бағытталған болатын. Сондықтан да екі ел арасындағы ынтымақтастық өте жоғары. Және де мысалы Түрксойды алып қарайтын болсақ, биыл Түрксойдың астанасы Түркістан. Иә, дұрыс айтасыз. Бүгін ғана мысалы астанада түркітілдес мемлекеттердің іскерлік кеңесінің 5-ші отырысы да өтті. Ол да осы сөзімізге айқын дәлел болады. Жақсы, Найля, мына бауырлас Әзербайжан мен Армения арасындағы Таулы Қарабақ аймағы проблемасы қазір біздің елді де толғандырып отыр. Әрине, бұл түйткілді бейбіт жолмен реттеуде біздің президенттің де қосқан үлесі зор. Жалпы, ол елдегі ахуал қазір қай дәрежеде? Жалпы осы Таулы Қарабақ мәселесін алып қарайтын болсақ, әрине, соңғы жылы ол қайтадан өршелене түсті. Бұл шиеленіс себебі былтырғы жылы өзіңіз білетіндей қайтадан әскери іс-шаралар орын алған болатын. Сондықтан да әрине ол Әзербайжан үшін өте өзекті. Дегенмен Астананың ресми ұстанымы бұл мәселені екі ел арасында бейбіт жолмен шешу. Сонда ғана мысалы екі ел бір қандай да бір мәмілеге келеді. Және де Астана бұл мәселені бейбіт жолмен шешуге өз күшін салады деп ойлаймын. Сіз енді Әзербайжанда Бакуда бір ай көлемінде жүрдіңіз ғой. Жалпы қазаққа деген, қазақ президентіне деген ықылас құрметтер қай деңгейде? Сосын мәдени рухани байланыс қай дәрежеде? Сонымен сұхбатымызды аяқтасақ. Жалпы екі ел арасындағы мысалы туыстық қатынастары әрқашан да орын алған. Және де мен Бакуда болғанда олардың халқы өте бауырмал екенін түсіндім. Олар қазақстандықтарды, қазақтарды ерекше жақсы көреді. Қандай да бір Әзербайжан кез келген азаматын сұрасан, олар біздің президентіміз туралы әрқашан да жағымды пікір білдіреді. Сіздердің президенттеріңіз өте ақылды, білгер, политик деп санайды. Сонымен қатар соңғы жылдары мәдениет жағынан әрине ынтымақтастық бар. Мәселен, жақында ғана мысалы Абайдың шығармалары Әзербайжан тіліне аударылған болатын. Ал өткен жылы мысалы Қыз Жібек жырын ол да Әзербайжан тіліне аударылған болатын. Сонымен қатар Бакуда жүргенде мысалы қазақстандық фильмдерді көрсетеді. Соны бір байқадым және де бір жағынан қуандым десе болады. Жақсы. Найля, уақыт бөліп сұхбатыма келгеніңе рахмет айтамын. Енді біздің президенттің бүгінгі сапарынан соң Қазақ-Әзербайжан қарым-қатынасы бұдан да биік белеске көтерілетінін сенімдемін. Сұхбатыма келгеніңізге рахмет айтамыз. Рахмет. Сонымен қадірлі көрермен, бас тақырыпты біз аяқтаймыз. Сіздеріңізге рахмет. Ұлттарына қосылу болсын.